Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен бірге кокосты торт, Рафаэлло тортын дайындайтын боламыз. Бұл безглютенный рецепт, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Жұмыртқаның ағына шым-шым тұз қосамыз, және де көпіргеннен кейін үстіне қант алмастырғыш немесе қант қосамыз, менде фруктоза. Астынан үстіне қарай араластырамыз, жаймен араластыру қажет. Кейін оның үстіне күріш ұнын және де миндальды үгітіп қосамыз. Миндальды блендердің немесе кофемолканың көмегімен үгітсеңіздер болады. Толық үгітпейміз, себебі тортта ерекше дәм беретін болады миндаль. Күріш ұнын електен өткізіп қосамыз, бұл бізде глютенсіз ұн, және де міндетті түрде електен өткізіңіздер, бұл сіздің тортыңыздың көтерілуіне көмектеседі. Миндальды қосамыз, біз байқап тұрғандарыңыздай қопсытқыш қоспадық, себебі қопсытқышсыз да ақуыздың көмегімен сіздің бисквитіңіз биік әрі дәмді болып шығатын болады. Тегістеп 170 градуста 40 минут аралығында пісіріп аламыз. Әркімнің пеші әртүрлі, міндетті түрде қадағалаңыздар. Кремі үшін қажет заттардың барлығы да описаниеде, яғни видеоның астында жазылған, міндетті түрде қараңыздар. Рафаэлло кокос шоколад болғандықтан бұл торттағы ең басты ингредиент ол кокос жаңқасы, яғни кокос ұнтағы, кокосовая стружка. Қалауларыңыз бойынша көп немесе аз қоссаңыздар болады. Міне осындай керемет қою крем пайда болды. Біздің бисквитіміз дайын, осындай биік, әрі дәмді, жұмсақ, кәдімгі бисквиттен айырмашылығы жоқ болып шығады. Видеоның жалғасын, сборканы көру үшін келесі профильдегі видеоны күтіңіздер. Назарыңызға рахмет.